Жиһандық апаттың салдарынан адамдар ұйықтаудан қалды. Күн сайын олар нағыз зомбиге айналып барады. Осындай сұмдыққа дайынсыз ба? Онда біздің шолуға кеттік. Джилл есімді әйел университетте күзетші болып жұмыс істейді. Түнгі ауысым кезінде ол жасырын түрде аудиториялардың біріне еніп, әлдебір таблеткаларды тауып алады. Күндіз ол бұл таблеткаларды Грег есімді бетпақ ер адамға береді және сол үшін бір бума ақша алады. Джилл үйге келіп жетеді, бірақ тура көліктің ішінде ұйықтап қалады. Оны Матильда есімді кішкентай қызы оятады. Табалдырықтан әлденеге наразылық танытып тұрған әже пайда болады, ал оның артынан Ноа есімді Джиллдің үлкен ұлы. Әйел балаларды алады да оларды өзінікіне апарады. Біз Ноаның анасымен қарым-қатынасы нашар екенін көреміз. Матильда ұйықтай бастайды. Кенет көлікте радио өшіп қалады. Бір сәттен соң олардың көліктері апатқа ұшырайды. Олар көпірден көлге құлап, салонды су басып қалады. Біздің кейіпкерлеріміз қауіпсіздік белдіктерін шешіп, көліктен босатылады да, әрең дегенде судың бетіне жүзіп шығады. Бір таңқаларлығы барлығы дін аман және іс жүзінде жарақат алмаған. Дегенмен Матильдаға жасанды тыныс жасауға тура келді, өйткені қыз батып кете жаздаған. Жағадағы полицейлік әлдебір оғаш нәрсенің орын алып жатқанын хабарлайды. Қалада қандайда бір себептермен барлық электроника сөніп қалды. Джилл балалармен бірге ауруханаға жетеді. Алайда онда жараланғандар мен науқастар тым көп, сондықтан оларға көңіл аудармайды. Әйел өз жарасын өзі тігуге мәжбүр. Ауруханада бір түрлі жайттар болып жатыр. Комада жатқан немесе жансыздандырылған барлық адамдар есін жияды. Бұл ғажайып. Біздің кейіпкерлеріміз үйлеріне ашулы әжеге оралады. Электр көзі жоқ, телефондар жұмыс жасамайды. Кешкі астан кейін олар механикалық оятқышты қосады да ұйықтауға жатады. Джилл ешқалай ұйықтай алмай жатыр. Ол үйді кезіп, ескі суреттерге қарайды және көшеден әлдебір шуды естиді. Бәлкім көршілердің кезекті төбелесі болар. Әйел тағы да ұйықтауға тырысады. Оған енесі келеді, ол да ұйықтай алмай жатыр. Ноаны да осы мәселе қинап жатыр. Жігіт анасымен бірге ағып бара жатқан жұлдыздарды тамашалайды. Тек Матильда ғана өзінің төсегінде тәтті ұйықтап жатыр. Джилл велосипедпен жұмысына жүреді. Көшеде түн болса да, көптеген адамдар да ұйықтамаған. Оны Грег байқап қояды және тағы да таблеткаларды өндіріп беруін өтінеді. Ең жақсысы ұйықтататын немесе бір тынышталдыратын. Әйел мұны жасауға уәде береді, университетке келеді. Таң ата қалада қаруланған әскерилер пайда болады. Олар университетке басып кіреді, Джиллді табады. Әйел бұрынғы әскери қызметкер екенін хабарлайды. Сонда оған қызметке оралуды ұсынады. Бірақ не үшін? Оның әріптесі Брайан әлемдегі барлық адамдардың толықтай 48 сағат бойы ұйықтай алмай жатқанын мәлімдейді. Олардың басшылары Мёрфи, психиатр және мәселенің себебін анықтағысы келеді. Олар әлі де ұйықтай алатын бір әйелді таба алды. Джилл ол жұмысқа кетіп бара жатқанда оның қызы ұйықтап жатқанын есіне алады. Ол бұл туралы Брайанға баяндайды. Содан кейін бірден велосипедіне отырады да үйіне асығады. Но анасына Матильданы әжесі өзімен бірге шіркеуге алып кеткенін айтады. Онда шаршаған адамдар дымы құрыған діни қызметкерінің уағызын тыңдап отыр. Қызметтен кейін ер адам Матильдамен әңгімелесіп, басқа адамдарға қарағанда оның түнде тыныш ұйықтай алатынын біледі. Үйде Джилл дүрбелең үстінде заттарын жинайды. Оның үйіне Брайан басып кіреді және әйелден егжей-тегжейлі зерттеме үшін Матильданы Мёрфидің зертханасына апаруын өтінеді, бірақ ол мұны жасаудан бас тартады. Қала көшелеріндегі тәртіпсіздіктер күшеюде. Адамдар ұйықтататын дәріні табу үшін дәріханаларға бұзып кіруде. Олардың милары мұншалықты салмаққа шыдай алмай жатыр. Бұл уақытта Матильда тура шіркеуде ұйықтап қалады және діни қызметкер оны өзінің қауымына нағыз ғажайып ретінде көрсетеді. Қыз оянғанда діни фанаттар оны құрбандыққа шалуды ұсынады. Шіркеуге Джилл, Ноа мен Брайан басып кіреді. Әйел оған қызын қайтаруларын талап етеді, алайда оған қызды бергілері жоқ. Брайан бұл балақайдың оларға зерттемелік жұмыс үшін қажет екенін түсіндіреді. Оның көмегімен дәрі жасауға болады. Бірақ діни адамдар ғылымның күшіне сенеді ме екен? Жергілікті шериф Брайанға оқ жібереді. Адамдар жан-жаққа қашады. Ноа қалады да зертхананың мекен жайы бар Брайанның парақшасын алады.
Матильда қашып кетеді, ал шериф оның әжесін тапаншамен бопсалайды. Джилл ақыры қызын табады. Тапаншаның дыбысы естіледі. Әйел балалармен бірге жақын маңдағы орманға қашып кетеді. Ноаның зертханаға барғысы келеді, бірақ Джилл онда Матильданы қинап, азаптайтындарынан қорқады. Жігіт бұл олардың жалғыз мүмкіндігі екенін айтып айғайлайды. Не дегенмен қыздың бір өзі бәрібір де ұзаққа бара алмайды ғой. Джилл әрең дегенде келіседі. Ол өзінің дилері Грегті іздейді және оны әлдекімнің жайратып тастағанын көреді. Шамасы мұнда енді оның бәсекелестері отырған сияқты. Джилл олардың ғимараттан кетіп қалғандарын күтіп, көліктердің бірінің кілтін алады. Енді олар зертханаға жете алады. Матильда артқы орындықта тәтті ұйықтап қалады. Джилл жолдан бір түрлі нәрсені байқайды. Қандайда бір автокөлік апатқа ұшыраған сияқты, анығырақ айтқанда оны әлдекім атқан. Жүргізуші ауыр жарақат алыпты, бірақ бейшара тіпті есін жоғалта да алмай жатыр. Бұл шериф. Әйел оның тапаншасын өзімен алады. Олар жолдарын жалғастырады. Джилл шерифке Мерфидің адамдары шабуыл жасағанына сенімді. Бұл әйел ұйқы бойынша психиатр әрі маман, ал тағы да ешқандай моральды принциптері жоқ. Бірақ оларда басқа амал жоқ. Біздің кейіпкерлеріміз жолдан зомбилерге ұқсас жалаңаш адамдар тобырын кездестіреді. Ұйқысыздықтың адамдарға әсері осылай. Джилл кітапханаға келеді. Оған жол картасы қажет. Ал тағы оның қызына тапаншамен атуды үйреті керек. Матильда мұны жасаудан бас тартады, және Джилл кітап сөрелерінің біріне өзі бірнеше оқты жаудырады. Сонымен қатар ол Ноаға тап бола жаздайды. Көшеден тағы да бір адамдар тобыры пайда болады. Киімдеріне қарасақ, бұл зектер секілді. Олардың бірі біздің кейіпкерлеріміздің көлігіне жүгіруде, ал іште болса Матильда ұйықтап жатыр. Джилл мен Ноа жол картасын түсінуге тырысуда. Мұны 4 күн бойы ұйықтамағаннан кейін істеу өте қиын. Әйел сырттағы шуды естіп, оның қызына тағы да қауіп төніп тұрғанын түсінеді. Ноа екеуі көшеге жүгіріп шыққанда, зектердің бірі олардың көліктерін ұрлап бара жатқанын көреді, ал қалғандары оларды қоршап алады. Джилл тапаншасын шығарады да жерге оқты босатады, сөйтсе ол соңғысы екен. Жағдай шиеленісіп бара жатыр, алайда біздің кейіпкерлерімізді әлгі олардың көліктерін ұрлап кеткен зек құтқарады. Не болып жатыр? Ер адам оның аты Додж екенін айтады. Ол түрмеде отырған, алайда ұйқысыздықтан қарауылдар барлық тұтқындарды босатқан. Сәтті пайдалана отырып, ол Джилдің тапаншасын тартып алады, алайда әйел ода оқ жоқ екенін хабарлайды. Додж көліктің кілтін алады да Ноамен бірге жанармай және жаңа киімді іздеуге шығады. Ал Джилл Матильдаға көлікке жанармай құюды үйретіп жатыр. Біздің кейіпкерлеріміздің дәрі жасау үшін зертханаға бара жатқанын біліп, Додж әйелге тапаншасын қайтарады да жолын олармен бірге жалғастырады. Джилл Матильдаға көлік айдауды үйретеді. Додж заманауи білім беру жүйесі балаларды тек құртатынына сенімді және адамдардың жаңа заңмен өмір сүріп үйренулер үшін барлық кітаптарды өртеп тастау керек деп санайды. Олардың жолдарынан тағы да бір оғаш нәрсе пайда болады. Мұнда құдды құрбандық шалынып жатқандай сезім бар. Олардың көліктерін таяқтары бар адамдар қоршауға алып терезелерді сындырады. Олар шабуыл жасаушылардан ғажайып түрде жалтарып, мына қауіпті орнынан тайып үлгереді. Зертханаға тым жақын қалды. Додж олардың көліктерімен жүріп кетеді, ал олар жолдарын жаяу жалғастырады. Джилл онда қауіпсіз екеніне көз жеткізу үшін бірінші болып барғысы келеді. Балалар оны алыс емес жердегі үйшіктердің бірінде күтулері керек. Зертхананы көптеген қарулы сарбаздар күзетеді. Джилл бұрынғы әскери, сондықтан ол білдіртпей ішке кірудің жолын табады. Ол өзіне ақ медициналық халатты жабады да ұйықтай алатын әйелдің палатасын табады. Бұл сұр шашты кемпір және оның жағдайы өте нашар екені анық. Джилл әжеден қан анализін алуы керек медбикенің кейпін танытады. Ол әжеден барлығы ұйқысыздықтан өлгенде оның қызын құтқаруын өтінеді. Осы сәтте Джиллді дәрігер Мерфи табады. Ғалымдар сол бойы дәріні таппағандарын мойындайды. Олар мидың жұмысын ынталандыра алады, бірақ бұл шексіз процесс емес. Мерфи Джиллден оған қосылуын өтінеді. Біздің кейіпкеріміз сыртқа шығады да әлі құрып жерге отырады. Осы сәтте оларға Додж келеді. Ол бір өзі ғана келмей, Матильда мен Ноаны алып келген. Оларды бірден сарбаздар ұстап алады. Джилл дүрбелеңде, бірақ ештеңе істей алмайды.
Матильда жылайды және сарбаздарға өзінің ұйықтай алатынын айтады. Таң атады. Қыз ғалымдардың маймылдарға сынақ жүргізіп жатқанын көреді. Өкінішке орай, бұл айтарлықтай қатыгез сынақтар. Матильда дәрігер Мерфимен танысады. Оған эфирдің әсерін тексеріп көреді. Қыз бірден ұйықтап қалады. Джейлді жабық бөлмеде ұстайды. Оған Мерфи келеді және әйелдің есінен алжаса бастағанын көреді. Доджты босатып, оған энергетикалық коктейлді енгізеді. Зертхананың қызметкерлері осылай жан сақтап жатыр. Кемпір тыныс алуын доғарады. Ғалымдар дефибрилляторды пайдаланады, бірақ ол оған көмектеспейді. Но анасына опасыздық жасадың деп айыптап атылады. Оның тек Матильданы құтқарғысы келді және үлкен ұлына түкіргені бар. Қарауыл пайда болып, Ноаны өзімен алып кетеді. Бірте-бірте адамдардың шатыры тая бастайды. Әскерилер бүршікті граната деп санап, атыс ұйымдастырады. Зертхананың жарты қызметкерлері о дүниеге аттанады. Астан кестеңді пайдаланып, Джил босатылады да, естерінен алжасқан сарбаздар тобырын жарып өтіп, қызын табады. Мерфи оның мойнына скальпейді тақап тұр. Дәрігерлердің бірі оған қандайда бір инені салады, бірақ шприцтен ауаны шығаруды ұмытып кетеді және әйел жерге құлайды. Сөйтсе дәрігер қызды құтқару үшін мұны әтейі жасапты. Джил мен Матильда ессіз сарбаздардың оқтарына ұшырамауға тырысуда. Олар Ноаны табады, бірақ ол жалаңаш сымдағы тоққа түсіп қалады. Жігіт есін жоғалтады. Матильда дефибриллятордың артынан жүгіреді. Әйел онша қағып жатқан жоқ, сондықтан дұрыстап қолданбайды және разрядты Ноа ғана емес, Джил мен Матильда да қабылдайды. Таң атады. Біз атыс іздерін көреміз. Джил осы уақыт бойы еденде жатқан. Көп ұзамай Матильда оянады, ал оның артынан Ноа да. Ол өлмеген, жай ғана ұйықтаған және тіпті түс көрген. Қаруы бар ер адам пайда болады. Джил өзінің балаларын құтқаруға тырысуда. Кішкене ойланғасын ер адам винтовкасын түсіреді. Джилдің жағдайы өте нашар. Ол өте ұзақ уақыт бойы ұйықтамаған және адам шошырлықтай шаршаңқы көрінеді. Ең сергек әрі ақылды Матильда ақыры бәрін түсінеді. Ноа ақиқатында өлген, оның жүрек қағысы тоқтап қалған еді. Алайда дефибриллятор оны өмірге қайтарған. Матильдамен де жол апаты кезінде солай болған. Оған жасанды тыныс жасамайынша оның жүрегі де соқпаған. Демек, қайтадан ұйықтауды үйрену үшін өлу қажет. Ноа мен Матильда Джилді көлге сүйрейді. Оның тұншығып, ал сосын қайтадан өмірге оралуы тиіс. Бұл жоспар іске асады. Әйелге жасанды тыныс жасайды және ол өзіне келеді. Жолдан қосылған көрермен болсаңыз, арнаға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сондай-ақ лайк басып, пікірге фильмнен алған әсеріңізбен бөлісе кетіңіз. Көргендеріңіз үшін рахмет және келесіде кездескенше.